Жыл басынан бастап, өңірде үй жануарларын асырау және серуендету бойынша бұзушылықтар үшін 400-ден аса ит иелері әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ақмола облысының полиция департаменті қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында қала тұрғындарына үй жануарларын ұстау мен серуендетудің негізгі ережелерін еске салды. Ақмола облысында үй жануарларын серуендету айналасындағылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, сондай-ақ мүлікке зиян келтіруден қорғау шартымен жүзеге асырылады. Атап айтқанда, үй жануарлары иесінің ерекше жауапкершілігін талап ететін серуендеу орнына қарамастан, 1,5 метрден асатын тұмсық, тор және қарғыбаусыз серуендеуге болмайды. Үй жануарларын тұрғын және тұрғын емес үй жайларды оның ішінде қоғамдық орындарды ластауына сондай-ақ қоршаған ортаға зиян келтіруге тыйым салынады. Бұдан басқа елді мекендердің аумағында иттерді қоршалған балалар және спорт алаңдарында мектепке дейінгі балалар мен мектеп мекемелерінің емдеу мекемелерінің аумағында тыйым салу белгілері белгіленген жерлерге серуендетуге тыйым салынады. Естеріңізге сала кетейік, 2023 жылдың 1 қыркүйегінен бастап иелері үй жануарларын есепке қояды.